Сәлеметсіздер ме, құрметті білім алушылар. Бүгінгі жасанды интеллект сабағының 13-ші дәрісін бастаймыз. 13-ші дәріс тақырыбы нейрондық желілердің классификациясы. Нейрондық желілердің классификациясы тікелей әрекет етуіне байланысты тікелей әрекет ететін және қайталанатын нейрондық желілер болып бөлінеді екен. Тікелей әрекет ететін нейрондық желілерге бір қабатты персептрондар және көп қабатты персептрондар жатады. Сонымен қатар RBF желілері жатады екен. Ал қайталанатын нейрондық желілерге бәсекеге қабілетті желілер, Кохонен желілері, Хоффилд желілері және APT моделі жатады екен. Бұларды ендігі келесі слайдтарда толығырақ қарастыратын боламыз. Мына жерде суреттен қарап отқандарыңыздай архитектурасы көрсетілген. Яғни бір қабатты ол бір ғана қабаттан тұрады, көп қабатты бірнеше жасырын қабаттардан тұрады. Ал қайталанатын нейрондық желілер, олар стрелкамен көрсетілген, қайтадан сол нелерге, қабаттарға қайтарылатыны. Ал бір қабатты персептрондар атынан да айтып тұрғандай, бір ғана қабаттан тұрады. Яғни кіріс қабаты болады бұл жерде, ақпараттың кірісі, одан кейін бір қабат, слой деп аталады, одан кейін шығыс қабаты. Яғни мына жерде суретте көріп отырғандарыңыздай SAR деп әріптермен белгіленген. Яғни персептрондар әртүрлі типтегі сенсорлар жүйесі. S дегеніміз бұл жерде сенсорлар, A дегеніміз ассоциативті, ал R дегеніміз реактивті екен. Келесі көп қабатты персептрондар. Яғни атынан да белгілі бірнеше қабаттардан, жасырын қабаттардан тұрады. Көп қабатты персептрон бұл бір бағытты желінің сигмоидалды түрі немесе типі деп аталады екен. Яғни мына жерде суреттен қарап отқанымызда X1, X2, XN-ге дейін бұлар кіріс қабаты деп аталады. Ал W бірде бірден WLN бұлар салмақ деп аталады. Одан кейін екі қабат тұр бұл жерде көріп отқандарыңыздай. Бірден L-ге дейін және бірден M-ге дейінгі қабаттар. Ал Y1, YM бұлар шығыс қабаттар деп аталады. Келесі Кохонен желісі. Бұл желі әртүрлі міндеттерді шешу үшін Кохонен желісі қолданылады. Яғни Кохонен желісі бұл жіктеуде, яғни алдыңғы сабақтарда өткендей классификация кезінде осы Кохонен желісі қолданылады екен. Яғни классификацияны еске түсірсек, ол белгілі бір типтерді топтастыру, яғни жіктеу типіне байланысты. Бұл Кохонен желісі сол классификациялының әртүрлі міндеттерін шешу үшін осы Кохонен желісі қолданылады екен. Яғни көріп отқандарыңыздай X1-ден XN-ге дейінгі кіріс қабаттары, олар әртүрлі топтарға топтастырылған, я? Біреуі 1, 2 және M-ші қабаттарға топтастырылып, нәтижесінде Y1-ден YM-ге дейінгі шығыс қабаттарын көруге болады. Келесі Хоффилд желісінің архитектурасы. Бұл желіде әр нейрон үш формада болады екен. Яғни жаттығу алдында әр нейрон сенсорлы болып келеді екен. Бұл жаттығу жүріп жатқанда бәрі ассоциативті, жаттығудан кейін олар жауап береді дейді. Одан кейінгі жинақталған нейрон желісі. Бұл сәулет кескінін тануда және жіктеу үшін ең қолайлысы екен. Яғни мына жерде көріп отқандай бірнеше жасырын қабаттар бар. Неге десеңіздер, тереңдетіп оқытуда неғұрлым жасырын қабат көп болған сайын, оның нәтижесі де тиімді, дұрыс шығады екен. Осындай бірнеше қабаттардан тұратын нейрондық желілерді қазіргі кезде тереңдетіп оқыту саласында көптеп қолданылады. Себебі бізге дұрыс нәтижені көп деген ақпараттан
ақпараттың көп заманында қазіргі кезде бізге дұрыс нәтижені осы ақпараттарды реттеу арқылы, жіктеу арқылы, тану арқылы, оқыту арқылы бізге дұрыс нәтижені береді екен. Назарларыңызға рахмет. Осымен біздің бүгінгі нейрондық желілердің классификациясына арналған сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.